Ханта лапай. Ойта лапай. Сонымен, менің қолымда Әнуар Әлімжанов ұстаздың ұралуы деген кітаптыр осында. Дәл бүгін, ар мен ұят дарға асылған заманда қазаққа қазақтың ардақты перзенті сөйлесе тоқтау білмейтін, ойлеса ойын тежемеген бір туар Әнуар Әлімжан керек ағет дейді. Қазақты Әнуарша сүйген, ұлағаттаған, қазақ үшін қайғырған, ойлар айтқан тұлғалар некен саяқ. Әнуар ағамыздың жанкештілігінің арқасында біз өзіміздің ортамызға, құшағымызға Әл-Фарабиді, Махамбетті алдық. Шындығында аруақтар керуені қазақты құшағына басқан болатын. Ал енді осы барымыздан айырылып қалып жүрмейік туғандар деп алай-дүлей кеудесін өзіне бағындырмай жұмыс жасаған Ролан Сейсенбаев бізге осы кітапты оқы деп ұсынып отыр. Оқырсыз, оқымассыз, бірақ осындай ойды айтқан Ролан Сейсенбаев Әнуар ағамызбен бірге қызметтес болған, бүгін Нұр тілеудің төрінде. Қош келдіңіз. Рахмет. Биыл Қазақстанның халық жазушы деп атайық. Публицист, шығыстанушы, философ. Енді қандай эпитет теңеу айтсақ та жарасатын көрнекті мемлекет және қоғам қайраткері Әнуар Әлімжан туғанына 90 жыл деп айтып жатырмыз. Осыған байланысты Әнуар ағамыздың қаламдас рухтас текшітіп тәнісі ретінде белгілі жазушы, драматург, аудармашы, қоғам қайраткері, баспагер, халықаралық Абай клубының президенті. Мен бірдеңені кем артық айтып отырсам жөн дұрыссыз. Иә. Аманат атты әлем халықтары әбден көзқарақты болған әдеби журналдың негізін қалаған танымал адам 1975 жылы сізді Шөл атты тырнақ алды кітабыңыз жарық көргенде Әнуар Әлімжанов Қазақстан жазушылар одағының бірінші хатшысы және Кеңестер одағы жазушылар одағы хатшысы қызметін атқарып отырған кез екен. Ол уақыт сіздің Мәскеуде жазушылар одағына қазақ әдебиеті жөніндегі жауапты хатшысы болып жүрген кезіңіз ғой деп ойлаймыз. Әнуар ағамен таныстығыңыз сол жылдары басталды ма? Жоқ әлде оғанға дейінде сіздер кездесіп, бір-біріңізді білуші ме едіңіз дегеннен бастайыншы. 62 жылдары мектепте оқып жүргенімізде 9-10 класстарда бұл кісінің очерктары, кітаптары шыға бастады. Бұл кітап біздің санамызды өзгертті. Біз адам екенбіз, қазақ деген халық екенін ұқтырды. Сонда ол қазақтың әлі орбитада жоқ, оқырманның да, халықтың да орбитасында жоқ. Қазақтың ұлы адамдары мен қазақтың тарихы бар екенін, ол кезде құртымдай ғана бір жапырақ тарих болатын. А біз су сайынды оқитын біздің тарих сол қалқоздың тарихы, ауыл нағыз тарихта келді. Біздің санамызды өзгертті, біз өзімізді өзіміз намысымызды көтерді, рухты көтерді. Сонда өзінен бұрын шығармашылығы арқылы таныдыңыз. Әрине. Ал енді Әнуар ағамыз одан көп араластыңыз, бірге қызметтес болдыңыз. Азамат қаламгер қарапайым адам ретінде есіңізде қандай бір мінездері, ерекшеліктері қалды? Әнекең соншама ибалы, зейінді, кәдімгі адам ретінде кісілік, адамгершілік аңқып тұратын ол кісінің бойынан. Сонымен бірге үлкен кішіпейілділік, адамға адам деп қарау. Ол кісіде мен деген сөз жоқ еді, ол кісі біз дейтін. Әдебиетті, өнерді барлығын құртқан мендер ғой. Москвада жылына екі рет үлкен пленумдар өтеді, әрбір тақырыпқа байланысты. Соған бүкіл совет одағында, Москвада жазушылар одағында, сол Москвада жазушылар одағының ішінде екі ресторан бар, бес кафе бар, бәрі бар. Соның ішінде тамақ ішеді ғой үзіліс кезінде. Сонда кісі көп, столдардың барлығында кісілер отыр. Сол бір столда Әнуар Әлімжанов, Олжас Сүлейменов, Мөмен Канолат отырған. А мына жақта жаңағына келіп жатыр. Мирза Тұрсын Зады, Расул Гамзатов, Мұстай Кәрім, соны Қайсын Күлиев. Тұлғи тұлғалар. Тұлғалар. Сонда ана кісілер отырған, біздің жігіттер олар заказ беріп қойған. Олар орнынан тұрып, мен әлінгі, мен оны ұмытпаймын шы уақытта. Ол үлкен сабақ. Олар келді де, Мирза Тұрсын Зады ең үлкені ғой. Мирза Муалим деді, мынау сіздің орныңыз деп, соларды апарып отырғызып өздері шіретке тұрды. Кезекке тұрды. Кезекке тұрды.
Әнуар ағамыз Мәскеудегі кеңестік жазушылар одағында хатшылық құзыретін пайдаланып, сол кездегі біздің қазақ жазушыларының көрнектілері дегенді танығандығы, және олар танып қана қоймай, оны аудартқандығы, талай адамның танымал болуына, шығармашылығының өсіп өркендеуіне септігін тигізген адам екендігін бірі білсе, бірі біле бермейді. Кейде қызметіне байланысты солай болуға тиістеді ғой деген сөзді де естіп атамыз. Солардың ортасында Мұқағалидің өлеңдері мен дастандарын, әсіресе қарағайға қарсы біткен қазақ жырауларын, ұлтшыл ақындардың өлең жырларын жинағын шығаруға атсалысқанын білемін. Ендеше іспасында отырған кісілерінде ағамыз осындай әрекеттерімен жоғары жақтан өзіне қарсы адамдарды тауып алған жоқ па? Қалай ойлайсыз, білесіз ба ондайды? Ленинградта советский писательді шығатын библиотека бай, сонда бірінші рет оны Мұхтар Мағауин құрған, ол бірінші рет шықты Ленинградта. Вот сол кітапта Шәкәрім болды. Сонан кейін атамыз болды, Павлодардағы атамыз. Машқұр Жүсіп? Да, Машқұр Жүсіп. Осы екеуі болды онда. Сонда бұған қарсы болды олар. Сол кезде Дәнекең Москвада болатын. Сонда Дәнекең маған түнгі бір ме, екі ме, телефон соқты. Ертең Ленинградқа жүреміз дедім. Мүмкін ол жаста келеді, айттым. Соған бару керек, ана кітап, сақтау керек ана кітап. Бүкіл қазақтың бірінші рет біз шығып тұрмыз, бірінші рет. Мен ертеңінде біз вокзалға келгенде, Ленинградский вокзалға келгенде, сонда айтты, мен Дімекең сөйлесті деді Павловпен, онда бірінші хатшы ол кісі. Сонымен сөйлесті, кіреміз деді. Ана қағаздарды жасайтын болған кезде өлеңдерді өзің қара деді, мен аналармен жұмыс жасай берейін. Соны біз бір түнде соны шештік қой. Қарағайға қарсы біткен деген сөзді әдейі айтып, осыларды айтып отырғаным ғой. Мұқағалиды біз Михаил Курганцев деген өте мықты аудармашы, бүкіл әлемді аударған адам. Мен соған Мұқағалиды берген, оған подстройщик жасап. Мұқағалиға бірінші мен подстройщик жасаған, біз Клара апаң екеміз. Сонан кейін мінекей алғаш қалшы ендеше деп. Бұл әнекеңе ғой алшы. Сонан кейін соны Михаил Курганцевқа берген. Әнекең сол кезде оған көмектесті. Есіңізге әнекеңді бір түсіргім келіп отыр. Экранға қарайықшы. Баяғы Абайдың дәстүрі, Шоқанның дәстүрі, Ыбырайдың дәстүрі. Сол дәстүрлерді өзіміздің заманда кәдімгі былай одан ары мәпелеп, одан ары кәдімгі бізге шейін жеткізген осы Мұқаң Омарханұлы Әуезов. Ол өсіңгі көп жазушылардың, өсіңгі кәдімгі қызмет істеп жүрген жазушылардың көбінің ұстазы да, көбімізге мұғалім болған адам. Ол кісімен мен бірнеше рет жолықтым жеке басым. Есімде қалған тағы бір әнекеңменен жол сапар, ол мына бүгінгі үлкен шу болып атқан Қарабақтағы алғашқы қақтығыс кезінде ел президенті, сол кездегі Нұрсұлтан Әбішұлы менен Ресей президенті Елциннің арағайым болып барған кезде депутат ретінде, қоғам қайраткері ретінде біраз адамдар бірге барды. Мен журналист ретінде бардым. Сонда біраз сөйлесуге тура келді, әңгімелестік. Мына осы бүгінгі 4 сағат жаңа келісім сөзде өзі бір шешім табылған сияқты. Ал ақыры қалай болады, оны енді 2 күннен кейін белгілі болады ғой деймін. Ереванға барып, Ереваннан кейін тағы бір қалаға барып, нейтральный сол жерге барып шешілетін көрінеді барлық мәселе. Сол жаңағы шешімі табылған секілді деген сөзіңіз бүкіл көрерменді елеңдетіп отырған секілді бір екі ауызбен айтуға болады ма? Бір екі ауыз сөзбен айтуға болады. Шешімі табылған кезде дегенде мына кісілердің айтқанына сенімді. Өйткені шынында да бұл басталған өзі мына 88 жылы басталды ғой осы Қарабақ деген. Ал одан бұрын енді сонау 20-шы ғасырдан бастап осы Қарабақ осы елдің жері болып отыр. Камал Смайылов ағамыз бірде қойын дәптеріне Әнуар барша адамзат алдында өзін кінәлі санайды деп тұрып болған екен. Расында да Әнуар Әлімжановтың сол кездегі Одақтық Правда және Литература газеттерінің Қазақстан мен Орта Азия бойынша меншік тілшісі болып жүргенде, одан бері де беделді қызмет атқарып жүрген кезеңдерде де қазақтың ұлт зиялыларын ақтап, қорғап, қолдап, таныстырып Мәскеудегі орталық басылымдарға талай публицистикалық мақалалар жазғанын білеміз. Әл-Фарабиден бастап Әуезовке дейінгі
Ұлы тұлғаларымыздың тағдыры әнекеңнің осындай жалынды мақалаларына арқау болған оқырманы көп біле бермейді. Бұны басшылықтың тапсырмасымен немесе арнайы тапсырмамен жазатын беді, әлде олар ағамыздың азаматтық ұстанымының туындысы ма деген сұрақ қойыпты. Қалай ойлайсыз? Осыны ол кезде енді білеміз ғой. Мынандай материал жазылу керек деп тапсырма береді, немесе ағамыздың өзінің позициясы. Осыны қайсы деп ойлайсыз? Өз ойы ғой. Ол кісі мынау әлемдік журналист. Бұл жас кезінен соны оқыған. Мынау әлемде болып жатқан бір нәрсе болатын болса, ол бірден айту керек. Өйткені әнекеңнің, мына Қазақстанда білмейді ғой, әнекеңнің сөзін күтіп отыратын әлем бар. Бұл кісінің бір шыққан Литгазетадағы мақаласы, ол бүкіл әлемді аралап кетеді. Бұл кісі үлкендерден, Мұқаңнан, жаңағы Мирза Тұрсынзадеден, осындай ғұламалардан тәлім тәрбие алған адам. 1973 жылы өзі Жазушылар одағының бірінші хатшысы болып жүрген кезінде Азия Африка жазушыларының 5-ші конференциясын Алматыда өткізуіне мұрындық болды өзі. Ол қасына Олжас Сүлейменов сияқты, тағы да Сатымжан Санбаев сияқты мықты азаматтарды топтастыра білді. Және өзінің идеясын сол кездегі мемлекет басшысы Қонаевқа өткізе білді. Ол Жазушылар одағының мынау жанынан үлкен конференция салды, мәжіліс залын салғызып, синхронды аудармаға дейін жасатқызды. Ол енді үлкен шаруа болды. Жалпы бұл кісінің жас студент кезіндегі бір еңбегін елдің бәрі айтады. Ол Мұхтар Әуезовтің мына жазықсыз тұтқынға түсіп қалуынан сақтандырып, сол кезде бұл кісінің Мәскеуге кетіп қалуына көмегі тиген адам. Ақжан Машановпен бірге бізге Фарабиді қайтарды. Осыда не хабарыңыз бар? Қалай басталып еді ол кісінің осы еңбегі? Мен ұмытпасам осы Пәкістаннан әкелді ғой деймін, алғашқы суретін әнекең әкелді. Жоқ, ана кісі де көп жинаған. Ол кісі де. Ол кісі Қонаевқа барған ахаңдар. Иә. Барлығын Мұқаң айтады ғой. Мұхтар Марханович, Әуезов. Бұл нәрселерді қайтару керек деген ұғымдарды жас әнуардың жүрегіне салатын Мұқаң ғой. Оның барлығы. Әл-Фарабидің 1100 жылдығын өткізді сол арада бүкіл әлемге. Ол үш уақытта болмаған дүние. Өйткені сол кезде өзбектер өзімізге алайын деп жатқан кез болатын. Сонда солардың барлығын бетін қайтарған, бүкіл әлемді Әл-Фарабиға басын игізген ол Әнуар Әлімжанов. Өзіңіз басқаратын халықаралық Абай клубы Әл-Фараби әлемі деп аталады ғой деймін. 7 том ба? 15 кітап? 15 том. 15 томдан тұратын. Шығардық біз бірінші рет. 3 тілде. 3 тілде. Биыл елімізге ерекше еңбегі сіңген осындай қайраткер ағамыздың 90 жылдығы тойы атап өтілмей, елеусіз қала ма деген қауіптерде болып еді. Біраз мерейтойға лайықты шаралар жасалып жатыр. Елбасымыздың рухани жаңғыру мақаласы аясында жалпы облыста биыл 26 жоба іске асырылуда. Сол бағдарлама аясында облыс әкімінің қолдауымен Әнуар 90 атты кітаптың тұсаукесері өтіп жатыр және республикалық ғылыми практикалық конференция жалғасын табуда. Бұл шара ары қарай да онлайн форматта облыс көлемінде жалғасады. Әлімжановтың жазушылық қыры, повестикалық қыры біршама зерттелді деуге болады. Мысалы айтқанда жаңағы Көгілдір таулар, Синие горы, күнге бет алған керуен, отырардан жеткен сый, ұстаздың оралуы, Махамбеттің жебесі сияқты шығармалары көптеген жылдардан бері сыншылардың, әдебиет танушылардың назарына ілігіп түрлі талдаулардың нысаны болып келді. Оларда ерекшелігі не деген кезде бұлар шығармалардың көбіне әбекен күрделендіріп жазбайды. Болған оқиғаның негізінде диалогтармен,
кейде публицистикалық сарындарға беріледі, көркем сарын. Оның өзі жарасып тұрады. Жаңағы шығармаларға, мысалы Жаусы, Ганес деген романында қосуға болады. Осылардың бәрі жаңағы айналып келгенде Әнуар Әлімжанов әлемінің қандай екенін көрсететін туындылар. Әнуардан біз не үйренуіміз керек? Әнуардың бүткіл еңбегінде жүріс-тұрысында оның жеріне деген, еліне деген сүйіспеншілігі, оның барлық туындыларында қазақтың ұлттық салт-дәстүрі, тарихы, мәдениеті айрықша аталған адам. Сондықтан мінекей оның біз солдай елге сүйіспеншілігін, жерге сүйіспеншілігін Әнуардан үйренуіміз керек. Екінші, біз кезінде айта алмай, енді айтып жүрген ұлтжандылық ұғымы, елжандылық ұғымы деген ұғымды қазақтың сөзімен айтқанда, қызым саған айтам, келінім сені тыңда деп, Азия, Африка жазушыларының конференциясын өткізіп, сол елдің бостандығы үшін, ұлттық азаттығы үшін күресін айқара жүріп, қазаққа соны кезінде, сол кездің өзінде үйретіп кеткен, жол салып кеткен адамның бірі. Үшінші, мінекей, менің ойымша, сол қызметтерді жүріп, біреуге жағып, біреуге жақпайтын қылықтары біреу-ақ ол шындық үшін олдың күресі толастамаған, қайда болмаса да. Міне осы үш қасиет үшін Әнуарды біз қалай насихаттасақ та, оның торқалы тойларын қандай деңгейде өткізсек те артықшылық болмайды. Бізде тұлғатану деген ғылым қалыптасып келе жатыр. Бар тұлғаларымызды тану арқылы біз өзімізді тануымыз керек екендігін түсініп болдық па? Қалай ойлайсыз? Әнекен Москваға бір келер алдында Алматыдан телефон соқты. Мына сен Оралхан айтатын мынау 40 жастағы орыстың мықтылары бар дедің де, ана жол маған списігін бергенсің, мен олардың бәрін оқып шықтым. Олар шынында да, олар мықтылар екен, олар нағыз суреткер екен, жазушы суреткерлер екен. Болашақта орыстың бүгінгі әдебиеті қалады, а олардың әдебиеті ары қарай жасайтын болады. Сен солар жинашы дедім, мен Москваға келгеннен кейін өзіміз бір отырайық деп. Сонда біз Москва қонақ үйінде үлкен үш бөлмелі дәу бөлмеде отырып, Анатолий Ким, Тимур Зульфикаров, Владимир Лючитин, Евгений Попов, Владимир Бондаренко осындай бес тұлғалар бұлар. Олардың алғашқы бірек кітаптары ғана жаңа шығып жатқан кез. Сонда отырып, бәрін тыңдап, сен айтты, мен сендерді ұқтым дедім Алматыда шығармаларыңызды оқып. Мен жазушы, мен ағартушымын, а сендер суреткер екенсіңдер. Сонда Анатолий Ким айтқан, бізде сіздің, Аралан айтқаннан кейін, бізде сіздің осы екі үш күнде кітабыңызды оқығанбыз. Суреткер мықты ма жоқ әлде, ағартушы мықты ма, бізді ойланып қалды деген. Өйткені халық ағартушы да керек қой. Мысалы, Өсер ел, ол тектілерін көтеру керек, тектілерін. Өсер ел, құлдарын көтереді. Осы дүниені айырып алса қазақ халық, әрбір қазақ отбасында, дүниесінде сонда ғана біз ел бола аламыз. Қайда жүрсеңіз де, бұдан кейінгі ғұмырыңызда да асығыңыз қашанда алшысына түссін. 2020 жылы мемлекет және қоғам қайраткері, халық жазушысы, КСРО мемлекеттік сыйлығының лауреаты Жұбан Молдағалиевтің бір ғасырлық мерейтойы аталып өтті. Осыған байланысты біз Қазақстан Республикасының мемлекеттік сыйлығының лауреаты Аққұшта Бақтыгереваға Оралға телефон шалып, келістік, бір-екі сұрақ қоятынымызды айттық. Тыңдайықшы. Биыл бір ғасырлық тойын ел жақсы атап өтті. 5,5 метр ең үлкен көшесіне Оралдың ескерткішін қойдық. Жаңағы ал туған ауылында Жұбан ел деп аталып отқан Ақжайық ауданында Жұбан орталығын салды. Оның ішінде ол кісінің барлық мәселелері жиналды. Енді жас ұрпақ барып қарайтын орталық болды. Келген қонақтар қарайтын орталық болдық. Елдегі той жақсы өтті. Ұрпағы келді, жары келді,
естелік айтылды. Халық сондай бір дүркіреп, тағы да бір жастар жұбан жырға сусындады. Бір сілкінді, ерлікті ескалды, өрлікті ескалды. Жұбанның туған жерді отанды сүйуінен жастар біраз өнегелі сөз естіді. Мен соған қуандым. Жұбанның азаматтық болмысы қандай еді? Жұбан ақынның азаматтық болмысы өзінің сол өлеңдері сияқты, өткір, өжет, бір сөзді тік қарап айтатын. Мысалы, 86 жылы 30 күні жазушылар үйіне келген Колбинге шығып тұрып айтты. Ұрпағыма халім бар, не дер енді, қорладыңдар бұл қазақ деген елді. Қыздарымды сүйретіп, бұрымынан ит таласын дедім бе, немеремді де. Ақын жүрек тартып тұр содан қайғы. Шыдамаймын, айтпауға жарам жайлы кешірмеді замандас осы жолы. Ақынсызбен пікірлес бола алмайды деп. Ондай сөзді үкімет басшысына тіке қарап айту тек қана Жұбанның қолынан келді. Оның батырлығы жетті, батылдығы жетті. Ол соғат, сонау мен қазақтың дастанымен дайындалған екен. Жұбан ағаның 60 жасқа толған кезі Қазақстан Жазушылар одағын басқарып тұрған кезеңімен тұспа-тұс келді. Сол жолы мерейтойын тойлады ма? 60 жасына елге келді. Қарапайым ғана өзінің туған жерін аралап өтті. Сонда аздаған бірер дастарханда бірге болдым. Ол кісі шуылдатып, дуылдатып, осындай бір той жасайын деген естіген жоқ. Туған топырағын көрді. Алыс жатқан ауылды көрді. Жол жоқ ол кезде, асфальт жол жоқ. Жаңағы құйылған топырақ соған мәз болып, далада бір жайып қойған дастарханға мәз болып кеткені әлі көз алдымда. Суреттері бар. Софья апада үйінде суреттері бар. Сонда туған жеріме барып келдім деген ғана үлкен бір мақтаныш. Балалық шағымды көрдім деген мақтаныш, балалық достарымды көрдім деген мақтаныш қана болды. Оның тойы сондай. Ал 60 жылын үйінде кәдімгі өзінің Софья апам жайған дастарханында ақындарды, жазушыларды жинап шай берді. Оның ішінде де болдық. Қадыр ағам отырды, қалжыңдасып жаңағы төрде. Ғафу ағам отырды, тамада болып жартылай. Ал өзі қадымғы түрегеліп жүріп, кірген шыққан ақындарды қарсылап, үйінде шай берді. Өмірде қарапайым адам болды. Ал қаламда өжет, өткір. Ал енді орны келсе, бетің бар, жүзің бар демейтін тік айтатын мінезі болды. Оны енді көзімізбен талай рет көрдік. Жұбан Молдағалиев ұлтын мадақтап шығарма жариялау қарақан басыңды қатерге тігумен тең болған кеңестік заманда «Мен қазақпын» атты толғау жазып еңсесі түскен елдің рухын көтерді. Оны елдің бәрі жақсы біледі. Жазылуына түрткі болған себептер немесе жазылғаннан кейін туындаған қиындықтар туралы сізбенен ой бөлісіп пе еді? Сіздің ойыңызша бұл рухты толғауды неге Жұбан жазды? Қасым емес, Мұқағали емес. Қалай ойлайсыз? Жұбан ақын «Мен қазақпын» деген өлеңді 24 жасында жазған екен. Сол кезде жас жігіттің кеудесінде қазақ екенін ұлтын айтқысы келген бір арман болған ғой. Одан кейін есейгесін «Мен қазақпын» деген дастанға ұласқан. Міне сол дастан біздер үшін, ол кісінің көзін көрген ұрпақ үшін бір ғажап дастан болды. Әрине жасыратын жоқ, сол кезеңді қосып айта отырып, Қадыр ағам айтқандай өткізу үшін шындықты өтірік қостым аздаған деп осы дастанды жазды. Халқымның қиын қыстау кешегісімен бүгінгі бақытты шағы маған «Мен қазақпын» деген поэма жазу жөнінде ой салды. Мен қазақпын, мың өліп, мың тірілген, жүргедім де таныстым мұң тілімен, жылағанда жүрегім күн тұтылып, қуанғанда күлкімнен түн түрілген. Руым бар солардың аттарындай, мінезім бар таулардың қатпарындай, ән жырым бар бабалардың хаттарындай.
жанарындай, әзімім бар бейнеттің таптарындай. Сол кезде ұлтымыз жайлы еш нәрсе айта алмайтын кезде, ұлтын айтса ұлтшыл болып талай арыстарымыз атылып кеткен кезде, соны көреген ұрпақ мен қазақпын деп жар салды ғой. Дастанның тақырыбын солай қойды. Ал бұл біз үшін ерлікпен тең екені рас. Мен 1920 жылы Орал облысының қазіргі Тайпақ ауданындағы Жыланды деген жерде дүниеге келіппін. Жылан деген сөздің төбірі өзінен өзі түсінікті. Бұл жерде жылан көп болыпты. Ал сөздің екінші мағынасында тоқтасақ, көктемде көз жасындай сығып шығарып, жыланып, жысырап ағат жазда мүлде кеуіп қалатын жылан бел өзен сымақты көз алдыңызға келтіріңіз. Жұбан туған жыланды Махамбет жатқан қаройдан алыс емес. Бәрі сол бір қыр жалғасып кетеді бір-біріне. Жұбан туғанда, яғни Махамбеттің рухы ол топырақта болды. Сондықтан деп ойлайым, батыл сөйлеу ақын. Кеш құрым жырлап қазақ дастандарын, жаныма шашып еді жасын жалын. Тежеусіз тояшкенім өлең болды, сол менің жамылғаным, жастанғаным. Мен біраз өлең арнадым Жұбан ағама. Себебі көзіммен көрдім ғой. Желтоқсандағы сол ерлігін, оның мінезін айттым. Даланың жөндеп жүрміз жолын әлі. Баяғы өзің көрген оры жары қырлардан қыран ұшып қуантпайды. Қарға мен сауысқандар жолығады. Жаз келер көгарайға құлын аунар. Жүгінер төлебеге ұлы даулар. Мейірін талай ұрпақ қандыратын қайтадан көзін ашар шыңыраулар. Қазақтың уақыт емдер дертін бүгін айтатын кезен туар сертін жырын. Оңайға қайдан түсін бірден алу. Кейін дала жас ұрпақтың еркіндігін деп ағамды о дүниеде жұбатып қоям. Құманбай Молдағалиев, ақын Қадыр Мырзалиев екеуі 2020 жылы 85-ке толды. Қос ақын құрдас еді. Әлемді жайлаған мынау індет ағаларымызға лайықты құрмет көрсетті ме, жоқ па білмеймін. Алайда бұл өмір тіршілігіміз шынайы салыстырудан тұратынын білем. Осы жолы сенсеңіз де, сенбесеңіз де тұмағанды шыны мен шынайы іздеушілердің жоқтың қасында екендігіне көзім жетіп қалды ма деп қорқам. Бұл шындық менің шындығым. Азғын жан ақындардан қауып еткен, қыңбайды ол алғаны мен жауып еткен, ақынның жаны кейде нұрлы жаңбыр күн шықпай Алматыға жауып еткен. Сен де бір жомартсың ғой о жасаған, ешкімге ешбір залал келмес одан, ақынның жаны да бір сәби бала, бір күмәнсіз сенген саған. Өмірдің іші басшы тәттіуін да, ол ұстап көрген емес бақтыуын да, жылатып алмаңдаршы сол сәбиді, құлатып алмаңдаршы аққуын да. Тұмағанның өлеңдеріндегі сәуле сияқты, жүректі жылтатын, көңіл күйді қалпына түсіретін, рухты оятатын айбатты сөз, асқарлы іс орын-орнымен қапталдасып, қатар жүрсе ғой шіркін деп армандайсың. Өйткені жоқ емес. Ағаларымыз жайында, тұлғаларымыз жайында айтары бар азаматтар аз емес арамызда. Қазақтың ұлы ақыны Тұрымбай Молдағалиев пен екеуміздің арамызда 15-16 жас айырмашылығы бар. Мен Алматыға келісімінен Тұманбайды іздедім, тауып алдым,
ол да мені жанына жақын тартты. Көп араластық. Мен Тұмағанмен талай сапарларда бірге болдым. Ол мені өзінің туған ауылы Казаткомға талай рет алып батты. Шолпан қарындасының үйіне апарадым. Мен де оны өзімнің атамекенім Ұлытауға ертіп бардым. Қарағанды облысына ертіп бардым. Өзбекстанға алып бардым. Әсіресе мына оңтүстік облыстарды жазушылар одағын Қалдарбек Найманбаев басқарып тұрғанда жиі аралап жүрдік. Және Тұмағын бір көліктің ішінде отырайық деп жеңіл көлік алғызбай бір шағын автобустармен шығатынбыз. Тұмаған, Қалдарбек Найманбаев, Сәкен Иманасов, Жекен Қалиев, Сырайыл Сапарбаев бәріміз бір талай айларды бірге өткіздік. Шымкентте, Талдықорғанда кездесулерде болдық. Тұлғатану деген ғылым жаңаша бір көзқарас қалыптастыруға қызмет жасау керек болар деп ойлаймын. Жас қазақ ғалымдары осы тұлғатану ғылымының негіздерін жасау керек ау деп топшалаймын. Біз сондай сәттерде бақа есеппен емес, өмірдегі бар секілді ғылыми көзқарас арқылы ғана тұлғаларымызды танып білумен қатар өзімізге де үлгілер едік. Тұманбай ағаны арғы бетте жүріп білдім. Сосын 1998 жылы елге оралдым. Арнай сол Тұманбай молдаға іздеп келдім, шын айтқанда пана тұтып. Сол келіп танысқан күннен бастап өмірінің соңына дейін бірге болдым. Ешқайда кеткен жоқпын. Өзі де жібермеді. Сол бір мүшел өмірім Тұмағаның қасында өтті. Тұмағанға мен өне бойы таңғалумен болдым. Бұл өлең үшін өмір сүрген адам еді. Мен басқа ондай ақынды білмеймін. Өмірі өлеңге айналып кеткен. Бір дағдысы болды. Күнде таңертең таң алдында тұрып өлең жазамын дейтін. Оның және рас болатын. Таңертең жол бағасың, бүгін жазған өлеңім деп 2-3 жаңа өлеңін оқып отырады. Мен Тұманбай аға туралы таңды таңға ауырып әңгіме айтуға бармын. 13 жыл жүргенде өмірінен көрген естеліктерді көкейіме тоқып жүрдім. Тұманбай ағаның ақындығы туралы айтады ғой елдер. Мен Тұманбайдың басқа бір қырын айтып қалатырмын. Тұманбай Молдағалиев тек қана Қазақстанмен шектелмей, бүкіл әлемдегі қазақты ойлаған ақын. Көрдіңіз ба? 1985 жылы Еуропаға бір іссапармен барған ғой. Сол жерде Алтай Оспан деген қазақты кездестіреді, шетелдік қазақты. Негізі Қытайдан алып барған, коммунистердің қуғындауынан. Соның өмірінен Алтай Оспан деген поэма жазып, 85 жылы Совет үкіметін солқылдатып тұрған кезі ғой. Біздің отан деген газетке бастырды төте жазумен. Сонда сол Алтай Оспанның өмірін, қуғындағы өмірін жырлайды. Ана байқұсты зарлатады. Шетелде жүрген қазақтың елді аңсаған, тәуелсіздікті аңсаған жағы ішіндегі жағы құсасы дейміз ғой. Соны төктіреді ғой өлеңмен жағы Тұманбай. Тұман өте көп жазды. Және бұл жарқын сезімдерді жазды. Махаббаттың жыршысы болды, танымал. Тамаша әндердің авторы болды. Қасиеті достыққа адал болды. Тұмаған үнемі жақсы сөздер айтып жетті. Жарқын сөздер айтатын өзінің алдындағы ағаларын әдебиеттегі ұстазы Әбілда Тәжібаев туралы, Сәбит Мұқанов туралы әңгімелері аса бір сағынышқа толы. Солардың сөмкесін көтеріп жүрген күндерінің өзін сағынып еске алып отыратын. 1990 жылы Тұманбайға Америкаға барады президентпен бірге. Сонда америкалық қазақтың зары деген топтама өлеңдер жазады. Топтама өлең. Сол қазақтарды іздейді. Көрдіңіз ба? Сол тұтқынға түскен қазақтар, сол қазақтың мұңы мен зарын Тұманбайға өлеңмен береді. Көрдіңіз ба? Сосын айтады соңында: "Жігіттер, Қазақстанға қайтпайсыңдар ма?" дейді. "Біз ел болып жатырмыз" дейді. "Саған ешкім тиіспейді" дейді. "Мен ат жаптырып той жасайын" дейді.
тумандайга айтат. Мисалы, акындар чет элге сапарга көп чыгады гой. Ишкен жегенин, жүргөн жерлерин ашын өлүмдү кошуп айтып келет жок тумага. Кай элге барса казак издей кетет адам. Мен тумаганын касында жүрүп, анын ошондой бир улуу касиетин көрдүм. Улуу касиетин. Бул ана мына акындарда кездесе беретин кубулс эмес, ул тумаганын боюнда бар нерсе. Мен бүгүн ошондой айттым деп. Тумбаяганын тутас мектеби бар деп болот. Казак лирикасында Тумбайдын мектеби башка эч ким байырбастай алмайтын Касым мектеби сыяктуу улуу мектеп болду. Бул элдин бөлөк жолу тартиби де. Билмеймин кемчилигине артыгыне. Балдарым казак болбой калама деп кетедиздер эмнин зартибине дейт. Сосын айтат бир жеринде. Астыктан дарыя кызып тау орноткан Туған ел қайда жүрсе маған мақтан. Қазақтың күні туса биігінде бізге де түсетіндей сонау жақтан деп жырлатады сол 85-ші жылы. Тұмаған өзінің кейінгі інілерінде аса қамқорлықпен қарады. Көп ақынға жақсылық жасады. Тұмағанның біреуді күстіңілап, жамандап әңгіме айтып отырған естіген емеспіз. Жақсы сөздер айтып отыратын. Сол Тұмағанның қайтыс болғанын мен Қарағандыдан Астанаға қарай автокөлікпен жалғыз өзім келе жатып естідім. Сол жолда келе жатып, мен іші бауырым елдіреп, тұмағаның орын іштеңімен толмайды. Әлі күнге толтыра алмай жүрміз, қанша уақыт өтсе де. Өлең жаздым қоштасу сөзін. Эх, тұмағам, тұмағам, мәңгі бақи жүретіндей дін аман, саулығыңа болды сенің кім алаң, сені сікті қақпай кіріп келуші ең, сақтаулы еді әрейдегі сыбағаң, шырқау көкке шығып алып, құладан, ажал мәңгі, құтылады кім одан, кетерінде жылайды алмай қалыптау, жырлау үшін жаратылған, ұл адам, эх, тұмағам, тұмағам, бұл мен осы жүріп қанымен жазған жырым еді. Қазақ рухының ұлы жыршысы біздің мәңгі есімізде, мәңгі жүрегімізде. Жаз өмірін, мәз өмірін қасқартау, бара жатыр, бара жатыр қосқайтау. Замырайдым менің бала кезімдей, бір жалт етіп өте шыққан, өте шыққан сезімдей. Нұртылаудың түрінде Қазақстан Республикасы мәдениет еңбек сіңірген қайраткер. Басқасын бұлай қойғанда бірақ сөз. Ақын Алмас Ахметбекұлы. Ойтылапай. Рахмет. Ойтылапайымызды соңғы кездерде әлеуметтік желі арқылы бөлекше бір идея айтып жүрген азамат ретінде жалғастырамыз ғой деп ойлаймын. Ол қазақтың ардагер ақыны, ақтангер ақыны Жұмекен Нәжімеденовтің мерейтойына байланысты. Алмастың Жұмекенмен таныстығы мүмкін мына өлеңнен басталды деп жаңағы әлгі шет жақта жүргенде танығандықтан ба, жоқ әлде басқа да себептер бар ма деген сұрақтан бастайықшы. 83-ші жылы мен оқу тауысқаннан кейінгі жұмыс жасап жүрген кезім, қызмет жүрген кезім Шанхайда оқитын Талғат Мамыр деген жігіт Шанхай кітапханасына келетін қазақ әдебиеті жалын жұлдыз газет журналдарының көшірмесін факспенен бізге конвертпен жіберіп тұратын. Сонда қазақ әдебиеті газетінде болу керек Тор деген өлеңі Жұмекеннің шыққан екен, соны өзі ана жігіт ұнатып маған салып жіберіпті. Торды оқып қосам біздің бүкіл санамыз сол Жұмекеннің торына түсіп қалды. Есімде жағасында қиғаштың құмға айналған қыр барлық. Солғырлардың бауырында біздің ауыл тұрға алғып. Моржалары есінеп шықса сықпай түтінақ сол түтінді таратар, жел да сықпай күтіп ап. Ағаштар бар қайқы өскен көлшік сулар біртүрлі арасынан кірпіктің қарайтын көз сықылды. Жоқ-жоқ жыртық, жоқ жыртық көтерді қарт қарынтық кең көздерді отыр ол бірден-бірден тарылды. Онсыз да тор тартырлық тартысынық тарығым тарылтасың сен тағы сорлылардың жарығын. Алғашқы алшыны Алмастың осы өлеңді
қайтадан еске алған үшін қойдық. Осы тордағы ой астарлап, символдап тұрған совет кезеңінің кеңестік тордың тарылып, халықтың ірілерін жұтып бітіп, түйелтіру түк емес, түйдегімен өлтірудің қасында деп, олай көзге шығып астарлап сөйлеген сөзі жанымыз түршіктірді. Және шетте жүрген қазақ рухының ар жақ бер жағын түгел шұқып түртіп, оятып тұрғандығын сезімді. Мысалы, бізге дәл солай әсер етпей оқтымыз дәл сол кезде. Осы жерде жүрген. Ана жақтағы сендерге мүмкін басқаша әсер етіп оқтымыз деп ойлаймын. Оған әсер ететін бір негізі бар. Тұрсын Жұртбай бар қасында. 94-ші жылы Мұхтар Әуезов музейінің 30 жылдығы өтіп жатыр екен, өз бетіммен Мұхтардың несіне алғаш келген кезім. Қаңғып сонда барып қасам, банкеттің үстінен түстім. Зейнұлы Серікқалиев отыр екен. Ашынып жүрген кезіміз, жұмыс жоқ, тіркеу жоқ, үй жоқ. Шағынып қайтшы бір барып, Мұхтардың мұражайына деген өлең жазып барып, өлеңімді тапсырып кетейін деп барсам, сонда отыр екен сол жерде сөз деп қап, кімге сөйлеріңді білмей жүргенде ашынып тұрып осы жұмекен туралы біраз сөз айтсам, сіз айтқан сөзді Зейнұлы Серікқалиев қайталады. Сендерде ел аңсау, азаттық аңсау, бостандық аңсау жүректеріңде бар ғой. Жұмекеннің өлеңі сендерге бірден қонады екен. Бізге әсер ете қоймайтын еді деген Зейнұлы Серікқалиев ағамыз айтып еді. Бүгінгі Фейсбуктағы әңгіме елге таратып қысқаша. Жұмекен Нәжімеденовтің жүз өлеңін талдап етуге бел байлағанбыз. Жұрт біраз күмән келтірген, бір ақыннан жүз өлең талдауға келе ме деп. Бірақ біз осы жүз өлең талдап болдық. Себеп Жұмекен Нәжімеденов ақынның 85 жылдығы ғана ма? 85 жылдығы ғана шығар мүмкін. Бірақ өз басым Жұмекенге рухани шәкіртпін деп есептеймін. Оның шығармаларын басқа ақын жазушылар кешірсін замандастарын бәрінен биік көрем. Соның биік көретінінде айтқым келді жұртқа. Алмас ақынның бүгінгі отырған төрі қазақтың қара шаңырағы екенін біледі ғой деп ойлаймын. Қазақтың қара шаңырағы деген атаудың тағы бір жақсы бір себебі бар. Біреуі ғана. Ол ұлылар менен қазақ брендтерінің даусы менен суретін тірі бейнесін сақтау. Назар аударайықшы. Тайғанақта біз секілді мұздағы, бірақ кейде қателестік біздағы. Тау мен сайдың арасына дес бермей, төбелердің өсетінін ескермей. Байғыздың да аңсауы бар екен, бұлбұлдың да жемсауы бар екен. Ақылдың да ажалы бар екенін, бақырдың да базары бар екен. Ұмыттық біз әділеттен үміт қып, әділеттің өзіңдей де ұмыттық. Сіздің пайымыңызда Жұмекен қандай ақын? Ақынды, мәселен, Жұмекен ақынға өзінің жеті баяу деген кітабы бар. Мен Жұмекен ақынның өлеңдеріне сол жеті баяу берер дедім. Бұл күннің түсі ғой жеті баяу деген. Кемпір қосақта көрінеді, қырлы хрусталда көрінеді. Жұмекен шығармасының ең бірінші ерекшелігі көркемдігі. Қысқалығы. Бірақ шумақ өлең жазады кейде, екі шумақ жазады. Үш ақ шумақ жазады. Өте көркем жазады. Сосын Жұмекен шығармасының тағы бір ерекшелігі ондағы білімнің ауқымының кеңдігі. Үшінші ерекшелігі шексіз шабыты. Төртінші бояуы. Төртінші бояуы Жұмекен шығармаларының ұлттық ою зері. Жұмекен шығармаларының бесінші ерекшелігі музыкалы. Күй кітабы деген кітабы бар Жұмекеннің. Күй кітабын де Құрманғазы, Дина, Дәулеткерей, Абыл, Тәттімбет осылардың күйлеріне күйдің музыкасын мәтін айналдырып шығады. Күй ақын болып сөйлейді. Күйдегі өрекіп көк қауқардан кетті алмай. Жарқындығы күлкідей, мұңлылығы жоқтаудай, ашылығы шындықтай, тәттілігі шабыттай, жеңілдігі көбіктей, ауырлығы табыттай. Ой, бау. Бүйтіп ешкім айта алмас еді ғой. Тіпті ең анау 60-шы жылы, 60-шы жылған Алматы деген өлеңі бар. Жатыр жақпар, қарағайды аралайды желескен, жапырақтар жапырақтар бір-бірімен сыбырласқан, кеңескен. Жүз толқындар бірін бірі тұншықтырып ағады, қыз толқындар бірін бірі шымшып күліп барады. Біздің міне Алматы осы, Алматы өсі бұл дейіп, Алматы өске жас бұтақтың саусақтары тұр дейіп. Аралайық, қыдырайық, нағыласың жалғызғап,
Алатаудың аққарынан әпірейін балымызда. Өз түсіне төпілеген көркемдік қой. Ел ойлайды. Әнұранның мәтініндегі Жұмекеннің өлеңі, Жұмекеннің ең жеңіл өлеңі деп. Шын мәнінде ең ауыр өлеңі. Ау? Ақынның бәр ойыда айқын еді әу бастақ. Қолтығына көтеріп қойып сөйлер таудасқақ. Мен менікі дегізбейтін заманда қайтер едім деген сұрақ ақынды жаңылдырды деп келеді. Мен менікі дегізбейтін заман. Әнұранның мәтінінде менің елім, менің жерім, туған жерім менің Қазақстан дейді. Ойындағы Жұмекен рухындағы туған жерін аумағын көріп тұрсыз ба? Менің туған жерім Қазақстан деп әр қазақ кеудесін басып тұрса, менің туған жерім Алтай, менің туған жерім арқа деймін. Өлеңнің салмағы қайда жатыр. Тағы да бір алсаңа идеяға. Қайран ағалар ай, қай-қайсыңда орыны бөлек. Біз ағаларымызды іздеушілердің көп болғанын қалайтындығымызды ғана білдірдік. Бірақ принципіміз ешкімде ешқашында ұмытылмайды. Сіз нұр тілеумен болдыңыз. Бәріміз бай, от болайық.